Ауыл ел бесігі бағдарламасы ұлт көшбасшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен 2019 жылы қолға алынған болатын. Оған сәйкес мемлекеттен қосымша қаржы бөлу арқылы ауылдықтардың өмір сүру сапасын жақсарту міндеті қойылған. Нәтижесінде аудандар мен ауылдардың жолдарына көптен күткен жөндеу жұмыстары жүргізіліп, халықтың әл-ауқаты айтарлықтай жақсарды. Осы мақсатта республикалық бюджеттен және облыстық бюджеттен жалпы сомасы 664,7 миллион теңгеге қаражат бөлінді. Мемлекеттік сатып алулар қорытындысы бойынша 618 миллион теңгеге шарттар жасалды. Бүгінгі күні жаңа айтқан 28 жобаның 24 жобасы толығымен аяқталып, пайдалануға берілді. 3 жоба бойынша мердігер компанияның жұмысты бастамауына байланысты сот процестері болып жатыр. Және бір жоба бойынша бүгін күні жұмыстар жүргізіп жатыр. Жалпы ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында ауданда 28 жоба қолға алынды. Оларды іске асыруға қажетті қаражат бөлініп, тиісті жұмыстар жүргізіліп жатыр, дейді мамандар. Мемлекеттік ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында республикалық және облыстық бюджеттен 255 миллион теңге жолдарды жөндеуге бөлінді. Жақсы ауылының 9 көшесінде жөндеу жұмыстары жүргізілді. Жалпы ұзындығы 12 шақырым. Тұрғындардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында жол белгілері жаңартылып, жол таңбалары орнатылды. Қайрат Жылқайдаров аталмыш жұмыстар алдағы уақытта да жалғасын табады деп отыр. Аудан жоспарына сәйкес республикалық маңызға ие жақсы Чистополье тас жолының 58 шақырымын, облыстық маңызы бар жақсы Державинск жолының 30 шақырымын, сондай ақ Чапай ауылына кіреберіс жолдың 16 шақырымын жөндеу жоспарда бар. Фариза Салбекова, Әмір Қошыбаев, Көкше ақпарат.